Арма ардақты ағайын. Эфирде үлкен әңгіме бағдарламасының жаңа шығарылымы және оның жүргізушісі мен Азиза Насимуллина. Бала-бала балдай. Олардың өзі де айтқан сөзі де тәп-тәтті. Онымен қоса сүйкімділігіне ақылы да жараса кеткен. Ендеше дәл бүгінгі студиямызда қандай балдырған өзінің осат оймен бізді таң қалдырады екен. Қызық. Дәл қазір менің қасымда біздің кішкентай қонағымыз отыр. Таныс бол бөтек. Сәлеметсің бе, балақай? Сәлеметсің бе. Қалың қалай? Жақсы. Атың кім болады? Даяна. Даяна. Даяна, есімің қандай әдемет. Жасың нешеде, Даяна? Бесте. Бестесің. Даяна, сен балабақшаға барасың ба? Достарың көп пе? Достарың жайлы айтып берші бізге. Қандай достарың бар? Аттарыңа айталасың ба? Айтып бере ғой. Максим, Дима, Алина, Аймира. Аймира. Сосын? Достарың қандай көп, Даяна? Достарыңмен қандай ойын ойнайсыңдар? Балабақшада. Балабақшада. Көрермендерімізге қызық болып отыр. Даяна балабақшада қандай ойындар ойнайды екен достарымен? Не ойнайсыңдар? Телефон ойнайсыңдар ма? Біз телефон алып келмейміз. Телефон алып келмейсіңдер ма? Ұрсады ма апайларыңыз? Дұрыс. Телефон көзге зиян, Даяна. Енді телефон ойнамасаңыздар, не істейсіздер? Тығылыспақ ойнайсыңдар ма? Сосын? Қуыспақ? Қуыспақ ойнайсыңдар ма? Әжен бар ма, Даяна? Әжен екеуіңіз бірге әңгіме соғып, мүмкін асханада бірге бір дәмді ас әзірлейтін боларсыздар. Не әзірлейсіздер, әже екеуіңіз? Бауырсақ. Бауырсақ? Бауырсақ пісіре аласың ба? Даяны, сен бар жоқ бестесің ғой, қалай пісіресің бауырсақты? Қиын емес пе? Әже бұнсы. Істейді сосын, мен оған ұшаққа көліп істеймін. Әжеге көмектесесің. Мамаға көмектесесің бе? Қалай көмектесесің? Басу ұдышынай. Ұдышынайсың. Сосын? Бөпенді ойнатам. Бөпесін ойнатады. Бөпен нешеде, Даяна? Ол екіде. Екіде. Бір ғана бөпен бар ма? Тағы бөпен болғанын қалайсың ба? Шашаған жоқсың ба бөпе бағудан? Мен оны кеше ұйықтаттым. Ұйықтаттың? Қалай ұйықтаттың? Сен өзің кішкентайсың ғой, Даяна. Не істейсің ол? Ұйықта дегенде ұйықтап қалмай. Не істейсің? Мен ол соскі берсең ұйықтап қалады. Соскі берсең ұйықтап қалады? Құрметті көрермендер, естідіңіздер ғой Даянаның жұмбақ, құпия, қаруын. Соскі берсең ұйықтап қалады. Даяна, сен музыка тыңдағанды ұнатасың ба? Білесің бе? Қандай мультфильмдер қарайсың? Маша медведь. Маша медведь. Көйлек кигенін жақсы көресің бе? Көйлектерің көп пе? Қандай түстерді жақсы көресің? Сини. Сини. Көк түсті жақсы көресің бе? Көк көйлектерің бар ма? Оларды қайда киіп барасың көйлектеріңді? Қонаққа. Қонаққа. Қонаққа барғанда шулайсың ба? Мысалы, қонаққа барғанда мама, папа үлкендерімен кетіп қалады. Сенің ішің пыспайды ма? Не істейсің қонаққа барғанда? Ойнаймын. Кімдермен? Балдармен. Оларды жатсынбайсың ба? Бірге ойнайсың. Тамаша, Даяна. Рахмет көп-көп. Келесі кезекте білгенге маржан айдарына берелік. Даянының салт дәстүрді қаншалықты білетініне бірге көз жеткізейік. Даяна, қазір мен саған қазақтың салт дәстүріне қатысты бір-екі сұрақ қоямын, сен маған соған жауап беріп көр. Жарайды ма? Наурыз дегеніміз не? Наурызда. Снег. Ау? Снег. Қар? Наурызда қар жауады ма? Қателесіп тұрған жоқсың ба?
Наурызда қар жауады екен, жақсы. Одан кейін наурызда қандай тамақтар әзірлейді? Әже не әзірлейді наурыз мейрам болғанда? Үйде. Не әзірлейді наурызда? Көже. Көже. Сосын. Бауырсақ әзірлейді ме? Даяна, саған бауырсақ ұнайды ма, әлде пицца ұнайды ма? Қайсын таңдайсың екеуінің біреуін таңдашы? Бауырсақ пицца? Пицца. Пицца суши? Суши. Суши? Суши кока-кола? Кока-кола. Кока-кола сок? Сок. Сок айран? Айран. Айран ба, бешбармақ па? Бешбармақ. Бешбармақ? Қандай ең сүйікті тағамын сенің? Картофель. Картофель? Картошка? Картошкен жақсы өресің бе? Жақсы жарайсың. Құрметті телекөрермендер, бізде келесі кезекте ойнайық та ойлайық айдары. Қазір мен саған Даяна бірер сұрақ қоямын, жұмбақ жасырамын. Яғни белгілі бір заттар сипаттаймын, сен сол заттың атауын атап беруін керексің. Жарайды ма? Кеттік. Өзі жасыл, өзі ұзын. Не болды? Қияр. Қияр, дұрыс айтасың, Даяна. Кеттік, жаман емес, бастапқымыз. Өзі әппақ, жеп жеңіл. Ол не? Суық. Қар, дұрыс айтасың, қар. Қоңыр, ебедейсіз. Ол не? Айу. Айу. Айу жақсы өресің бе? Сау паркке барып көрдің бе? Енді қара, өзі дөңгелек. Міне. Ачки. Ачки, көзілдірік. Жарайсың, Даяна, рахмет көп-көп. Өзің бір алғыр қызғалдағы екенсің. Даяна, енді біздің құрметті көрермендерімізге мүмкін сенің бір тосын сыйым бар болар. Өнерің ән айтқанды ұнатасың ба? Ән айтып бере аласың ба бізге? Ал, айтып бере ғой. Менің мазымда да, ақылымда да жақсы көрем. Мазымда жұрған құсақ толы бала, әжемізде қала. Сізде әзе болыс пен табылды ама, әсіз көмсіз, көмсіз, әзе емсіз, норсіз, норсіз, су атыс, көмсіз, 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 зайтағы занады қасым, сөз әзе, Алмада да соқсық, Астанада соқсық, сізде әжемде бізді қамы, Ақтөбеде соқсық, Сұңғалада соқсық, сізде әжемде бізді қамы, Соқ-соқ. Бәрекелді, Даяна өзің қандай өнерлісің, әжең тәп-тәпті қызы. Болашақта үлкен азаматша болып өз, барлық армандарың орындала берсін. Біздің студияға келіп, құрметті қонағымыз болған үшін үлкен алғыс. Осымен құрметті көрермендер бізге берілген санаулы минуттарда өз мәресіне таяп қалыпты. Расымен де балалармен бірге талқылаған қызықты әңгімелерден кейін, сан алуан ойындардан кейін өзім біраз сергіп күш қуат жинап алдым. Және де дәл сондай мықты күш қуатты позитивті энергияны сіздерге де жеткізе алдық, бере алдық деген үміттемін. Ал біз сіздермен қоштаспаймыз, келесі жүздескенге шейін амандықта болыңыздар. Төлерна төрлеріңізде қосулы болсын.